Өзгеде тақырыптар. Әзербайжанның халықаралық банкының құнды қағаздарына инвестицияланған зейнетақы жарналар міндетті түрде қайтарылады. Мәселе биылғы күзге дейін шешілуі тиіс. Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Әзербайжан үкімет басшысымен қарызды қайтару жөнінде келіссөздер жүргізгенін мәлімдеді. Ал қаржы министрі Бақыт Сұлтановтың сөзінше инвестицияланған ақшадан 3 жылда зейнетақы қорына 15 миллиард теңге көлемінде сыйақы аударылған. Яғни қарыздың 3-тен 1 бөлігі кері қайтарылған. Әзербайжандық тарап кредиторлар алдындағы өз міндеттемелерін ұлттық валютасының девальвациясына байланысты орындамағанын түсіндірді. Енді қарызды қайтарудың тетіктері қарастырылып жатыр, дейді Бақыт Сұлтанов. Банк тарапынан ұсыныстар енгізілді. Бұл жаңа үш вариант. Біріншіден, бірінші және екінші вариант бұл банктің облигацияларын, мемлекеттің облигацияларын ауыстыру. Бірақ бірінші вариантта бұл 20%-ке негізгі сомасын қысқарту. Ал жаңа мерзімін создыру. Бірінші варианты 12 жылға дейін, екінші варианты 15 жылға дейін. Үшінші вариант бұл өзінің жаңадан 7 жылдық жаңа облигацияларды шығару. Сондықтан бүгінгі күні барлық кредиторлар осы үш ұсынысты талқылап отыр. Еске сала кетсек, Әзербайжан халықаралық банкі облигацияларына 2014 жылы зейнетақы қорынан 250 миллион доллар инвестицияланған, қарыз 10 жылға 8,28% мөлшерлемесі көлемінде берілген болатын. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев еліміздің зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңына сәйкес бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының меншік иесі үкімет болып табылатындықтан міндетті зейнетақы жарналарын сақтауға кепілдік берілетінін атап өтті.